Ал банктерді сауықтыру бағдарламасы қазан айында басталады. Бұл туралы ұлттық банк өкілі Олжас Қизатов мәлімдеді. Маманның айтуынша, қазір жұмыс істемей тұрған несие көлемі портфельдің 11% құрайды. Алайда шын мәнінде бұл одан да көп болуы мүмкін. Сондықтан ұлттық банк әзірлеген банктерді сауықтыру жөніндегі мемлекеттік бағдарлама ағымдағы жылы іске қосылады. Оған арнайы еншілес ұйым құрылып, 600 миллиард теңгеден астам қаражат құйылады. Ол банктерге бірдей екі есебімен қаржылай көмек ретінде беріледі. Яғни 2 теңгені ұлттық банк берсе, 1 теңгені акционерлер салуы керек. Айта кету керек, банктерге берілген займның қайтару мерзімі 15 жыл. Бағдарламаға активі 45 миллиард теңгеден асатын кез келген қазақстандық банк қатыса алады. Программа начнет. Бағдарлама бірінші қазаннан бастап іске қосылады. Қазір ол үшін арнайы ұлттық банке еншілес Қазақстан тұрақтылық қоры компаниясы құрылып, әділет министрлігіне тіркеліп жатыр. Одан кейін ұлттық банк екінші деңгейлі банктерге мемлекеттік құнды қағаздарды өзара алмастыру арқылы қаржыландырады. Жұмсалған қаражат міндетті түрде қайтарылатын болады.